Каналға қош келдіңіз. Лайк басып, пікір жазуды ұмытпаңыздар. Ғаламның заңдылықтары өзгеруде. Қазір адамзат пен руханияттың тоғысқан таңғажайып кезеңі. Уақыт бұрынғыдай емес, кеңістікте басқа. Ғаламның терең қойнауынан жеткен жаңғырық бізге мынаны меңзейді. Енді жерлік емес рухтар өз ғұмырын өз еркімен таңдайды. Бұл жаратылыстың жаңа тынысы, жаңа кезеңі. Бүгінде өмірдің өзі миссияға айналды. Ұзақ жас кездейсоқтық емес, рухтың таңдауы. Әрбірімізге осы кезеңде ұзақ ғұмыр кешіп, өз жолымызды, өз мұратымызды толыққанды жүзеге асыру бұйырған. Бұл өмір сынақ емес, бұл өмір қызмет. Ішкі үнге құлақ теріп, жүректің шындығын ұстанатын сәт келді. Біз енді жай ғана өмір сүрмейміз. Біз ғаламмен үндесіп, оның жаңа заңдылығын бірге жаратамыз. Рух пен материя үндескен бұл дәуірде әр адам тірі шамшырақ. Ең керемет те, ең әлсіз де өзің. Адам бүкіл болмыстың архетиптік негізі. Оның ішкі құрылымдық ядросы. Бұл ядро тек биологиялық емес, рухани кванттық сипатта. Ол жаратылыстың ақпараттық кодын сақтаушы орталық өріс. Сол себепті адам ғаламның тек сыртқы бейнесі емес, оның мәндік құрылымын бойына жинаған тұтас микрокосмос. Ғаламдық иерархияға үңілсек, Құдайдан кейінгі биік сатыда тұрған рух. Бұған алғашында сену қиын. Адам қалайша рух бола алады? Оның бойында әлсіздік, пенделік көп емес пе? Дейміз. Бірақ тереңіне бойласақ, шындық ашыла түседі. Ең әлсіз болып көрінетін, ең керемет болып шығады. Адам шыңсыз отырып, шыңды бағындырған жаратылыс. Ол ешқандай артық ресурстарсыз, тек ішкі өрісі арқылы биіктей алатын жалғыз форма. Бұл таңғаларлық құбылыс, бұл мадаққа тұрарлық мұғжиза. Адамның шынайы құдіреті оның санасында. Сана жай ғана ойлау қабілеті емес, ол шексіздікке бағытталған кванттық өріс. Жаратқанның өзін сипаттайтын ұлы шексіз сана ұғымының шағылысқан бейнесі. Сол шексіздік тұқымы адамның рухына егілген. Сана арқылы адам тек ойламайды, ол жаратушыға айналады. Сондықтан сана деңгейін өсіру тек эволюция емес, бұл ғаламдық руханияттың өзегі. Сананың биігінен қарасаңыз, бәрі анық, бәрі үйлесімді. Ал түсінбейтін, күмәнмен қарайтын тек өзіңіз. Өмір бізді үйретеді. Өмірде ешкімге ренжімеуді, бәрін сол қалпында қабылдап, сабырмен өмір сүруді бізге үлкен айырылыстар үйретеді. Адамнан айырылу, жақын адамнан айырылу, бұл дүниеде ештеңе мәңгі емес екенін, ал уақыттың ең үлкен мұғалім екенін ұғындырады. Сол сәтте жүрекпен түсінесің, өмір шексіз емес, ал адам уақытша қонақ. Сол себептен өмірді мәнмен сүру таңдау емес, қажеттілікке айналады. Сол сәттен бастап сен өзгере бастайсың, өз қалауыңмен өмір сүресің. Бос реніштерге уақыт жоғалтпайсың, кінә артпайсың, дәлел іздемейсің, босқа энергия жұмсамайсың. Себебі сен енді білесің, адамның өмірінен қымбат ештеңе жоқ. Бұл ақиқатты өмірдің өзі үйретеді. Ал оны жүрекпен ұғатындар ең жақын жанынан айырылғандар. Солар ғана өмірдің үнін естиді, солар ғана шынайы кешіреді, шын махаббат беруді үйренеді, және солар ғана өмірге ренжімеуді, сол күйінде қабылдап, шын мәнмен өмір сүруді таңдайды.